Тараз қаласындағы жастар алиясы алаңында азық-түлік жәрмеңкесі өтті. Мақсат ауыл шаруашылығы өнімдерінің қол жетімділігін қамтамасыз ету. Жәрмеңкеге Тараз қаласымен қатар 5 ауданның өкілдері қатысты. Ұйымдастырушылар баға базардағыдан 10-15% төмен деп сендірді. Жастар алиясында өткен ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі таразық жұртшылыққа негізінен табиғи өнім ұсынды. Аталған жәрмеңкеге Тараз қаласы мен аудандардағы тауар өндірушілердің және тұрақтандыру қорының тауарлары қойылды. Бағасына келсек, базардағы бағамынан сәлде болса арзанырақ. Кеше көрдік неден жаңағы Инстаграмнан қарадық. Түнде ауыз ұшырдан келе жатқанын көрген. Түнде көршілер келіп алып келе жатыр екен, соны кеп біз де келіп алайық. Біз өзіміз тұрақты аудандамыз, мына ауданда тұрамыз. Сон ауданымыздың майын, ата етін алдық, жуалының сүтін алдық. Сауда саттық шарасында жалпы құны 28 миллион 500 мың теңгені құрайтын 46 тонна ауыл шаруашылық тауарлары әкелінді. Мұндағы шаруалардың айтуынша, мұндай жәрмеңкелер сыртқы тауарларға, өз тұрғындарға өзіміздің өнімдерді ұсынуға, жарнамалауға кең мүмкіндік алдық дейді. Бүгін мынау Сүлейман көшесінде көшпелі жәрмеңке ұйымдастырып жатырмыз. Бұл жерге орталыққа ұйымдастырған себебіміз мынау осы жердің халқының сұранысы болды. 3 апта осы орталықта өткіземіз да, одан кейін көшпелі жаңағы мөлтек аудандарға барып, ары қарай тағы да орындарға көшіп, химпоселкіға барып өткіземіз. Қала әкімдігі мен ауыл шаруашылық басқармасының сөзіне сенсек, мұндағы жәрмеңкелер алдағы уақытта әр сенбі сайын өз жалғасын табатын болады. Жалғас Орынбасар, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.